Солтүстік Қазақстан облысында қатты жел тұрып ағаштар құлады. Ауа-райының қолайсыздығынан Петропавлдағы бірнеше ықшам аудан мен қала іргесіндегі елді мекендер жарықсыз қалды. Дауылдың салдарын Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып береді. Кеше кешкісін Петропавлда дауыл соғып, көшелерді астан-кестен қылды. Қалада ағаштар құлап, бұтақтар ұшып, бірнеше ықшам ауданның тұрғындары тас қараңғыда қалды. Желдің қатты болғаны соншалық, тіпті мына бір ауладағы ескі талды тамырмен бірге жұлып әкеткен, әйтеуір ағаш ары қарай құлап ешкімді басып қалмаған. Мы вселились в этот дом. Біздің көшіп келгенімізге 44 жыл болды. Бұл ағаш сол кезден бері тұр. Шіріп кеткен, кесіңдер деп бірнеше рет айттық. Ешкім тыңдамайды. Қайта түнде құлаған, күндіз оның астында балалар ойнап жүреді. Қазір қаланы ағаш бұтақтары басып қалған. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, зардап шеккендер жоқ. Ал жел бүгінде өз күшінде тұрады. Было объявлено штормовое предупреждение. Облыс бойынша дауылды ескерту жарияланды. Бұл Ресей жақтан келген циклонның ықпалы. Желдің екпіні 28 метрге дейін көтерілді. Ал Тайынша, Тимирязев аудандарында 30 метрге дейін жетті. Қатты желден Петропавл мен 11 ауылдың тұрғындары тас қараңғыда қалды. Таңға дейін қала жарыққа қайта қосылды. Ал елді мекендер бойынша жұмыс жалғасып жатыр. Қазіргі күні 6 елді мекен электр желісіз отыр. Ол жұмыстар бүгінгі күннің соңына дейін аяқталып, электр қамтамасыз етіледі. Коммуналдық қызметкерлер көшелерді ретке келтіруге кірісіп кетті. Бірақ тұрғындардың үрейі басылған жоқ, өйткені қалада ескі ағаштар өте көп. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24.